Ұлы билеуші және ұлы зұлым немесе Цин Шихуан, Қытайды құрған адам. Дәл оның тұсында ұлы Қытай қорғаны салынып, терракоталық жауынгерлердің атақты әскері құрылды. Дегенмен, бұл басты нәрсе емес. Император Цин Шихуан бірінші болып біз Қытай деп атайтын біртұтас аумақты біріктірді және бүгінгі күнге дейін жұмыс істеп жатқан таңғажайып реформаларды жүргізді және Қытайдың мыңдаған жылдар бойы дамуын айқындады. Цин Шихуанди бұл оның аты емес. Қытайды біріктіргеннен кейін Цин Ван Инжен қабылдаған титул және бұл титул император Циннің негізін қалаушы деп аударылады. Айта кету керек, бұл Инженнің бастапқыда Цин кінәздігінің Ванға айналу мүмкіндігі жоқ және мүмкін оның ақырында не істейтін ешкім елестете алмады. Бірақ ретімен кетейік. Өмірбаяны және билікке келуі. Біздің заманымыздан бұрын 259 жыл Чжао кінәздігіндегі Хандан қаласында белгілі Чжуаньсянның баласы Инжен дүниеге келген. Баланың әкесі Цин кінәздігінің патша әулетінен шыққан. Бірақ іс жүзінде ол ешкім емес. Цин мұрагерінің кіші князьягының кенже ұлы. Негізінде оның елеусіздігінен Чжао кінәздігіне кепілге жіберілді. Дәл осындай үмітсіз текті отбасында болашақ Цин Шихуан дүниеге келген. Алайда, ол басқа жағынан өте бақытты болды. Лу Бувэй есімді өте бай көпес оның тағдырына белсенді қатысты. Бұл көпес өте өршіл, саяси ойынға бас тіккен деп айта аламыз. Дегенмен, неге мұндай перспективасыз кейіпкер үшін ол тәуекелге барды? Айту қиын. Ең көп таралған нұсқа Инженнің әкесі Цин ханзадасы емес, саудагер болған. Болашақ императорды дүниеге әкелгеннен кейін князьяны Чжуаньсянға Лу Бувэй берген. Оған дейін ол оның князьяты болған. Қалай болғанда да, Чжао мен Цин арасындағы соғыс басталып, барлық кепілге алғандарды өлтіруді шешкен кезде бүкіл отбасын құтқарған Лу Бувэй болды. Құтқарылып, Цин қаласына жеткізілді. Әрі қарай, Инженнің әкесі Цинді билікке әкеліп, оны Ванға айналдырған Лу Бувэй болды. Оның мұны қалай істегені жұмбақ. Тақты иемдену үшін оның қамқоршыларынан алда кемінде 20 мұрагер болды. Дегенмен, Лу Бувэй өте бай саудагер болған. Алайда, Чжуаньсян Ван өте аз уақыт, небәрі 3 жыл билік жүргізді. Содан кейін ол қайтыс болды және оның 13 жасар ұлы Инжен 246 жылы таққа отырды. Кім жас Ванның регенті болды деп ойлайсыз? Әрине Лу Бувэй. Ал 238 жылға дейін бұл мүлде надан көпес Цин кінәздігін басқарды. Айтпақшы, бұл өте сәтті болды. Алайда ол өзінің қамқорлығын өте төмен бағалады. Ван Инжен кәмелетке толған бойда регентінен құтылуды ұйғарып, оны жер аударуға жібереді. Ал жолда Лу Бувэй өз-өзіне қол жұмсады. Осы сәттен бастап Инжен толығымен автократиялық түрде басқарады. Ол 30 жылға жуық билік жүргізді және бұл жылдар Қытай тарихындағы шешуші жылдар болды. Оларда қаншама ұлы істер, одан кем емес зорлық-зомбылықтар болды. Әрине, ең бірінші, бәлкім ең маңыздысы, қазір Қытай деп атайтын аумақты біртұтас мемлекетке біріктіру болды. Өйткені, онда көптеген мемлекеттер мен халықтар болды. Ал Цин бастапқыда ең күшті де емес еді. Алайда 221 жылға қарай бәрі аяқталды. Қытай Цин империясына біріктірілді. Алайда егер бұл мәселе тек көршілерінің жаулап алуымен шектелсе, Цин Шихуанның тарихта қалуы екіталай еді. Сол кезде көптеген жаулаушылар болған. Әңгіме мүлде басқа. Император жаулап алғанын нығайтып, мыңдаған жылдар бойы қалыптасқан және Қытай бірлігінің кепіліне айналған кейбір қағидаларды енгізе алды. Біріншіден, ұлт мәселесі өте түбегейлі шешілді. Барлығы тең деп жарияланды және қарабастар деген атқа ие болды. Халықтардың ескі есімдерін атау өлім жазасына әкелді. Жаңашылдық болмады. Халыққа емес, мемлекетке тиесілі болу алдыңғы қатарға шығарылды. Содан кейін ақсүйектер іс жүзінде жойылды. Бұрынғыдай жаңа жерлерді туыстар мен ақсүйектерге бөлудің орнына бюрократия мен орталықтандыру алдыңғы орынға шықты. Бүкіл ел орталықтан тағайындалған шенеуніктердің билік жүргізетін әкімшілік округтерге бөлінді. Оның үстіне
шығу тегі ешқандай рөл атқармады және олар тек мемлекеттен алатын жалақымен өмір сүрді. Және әрине стандарттау. Барлығы дерлік стандартталған. Арбалар осының ұзындығы сияқты маңызды емес нәрсенің өзі бүкіл империяда біркелкі болды. Оның үстіне арба мен арба стандартына сай жолдар салынды. Және әрине ең бастысы иероглифтердің біртұтас жүйесі. Өйткені бұған дейін әрбір кнәздіктің жергілікті тілдерге бейімделген өз жүйесі болған. Ол жойылды. Бүкіл империяға біріктірілген жаңа иероглифтер жүйесі құрылды. Бұл әрине иероглифтік жазудың табиғатына байланысты. Оны әр түрлі тілдерде оқуға және түсінуге болады. Айтпақшы, қазіргі Қытай таңбалары цин жүйесіне қайта оралады. Яғни шын мәнінде ең бастысы мемлекет алдында бәрі тең, заң барлығына негіз болатын жүйе құрылды. Тіпті егер заң тым қатыгез болса да, оны біреу адамзатқа деген сүйіспеншілікпен жұмсартуға тырысса, ол жазалануы керек. Ал бұл жүйе Қытайда әлде жұмыс істейді. Бәрі жақсы сияқты. Алайда цин әулеті өзінің негізін қалаушы қайтыс болғаннан кейін бірнеше жыл өмір сүре алмады және наразылық пен көптеген көтерілістердің нәтижесінде күйреді. Оның басты себебі марқұм императорды жеке жек көру. Сонымен мәміле қандай? Зұлымдық. Цин Шихуан өзінің қалаған нәрсені істеу құқығына толық сенімді адам болды. Ол таңдалған. Оның билігі кезінде қабылданған заңдардың бәрі өте қатыгез болды. Тіпті болмашы қылмыстар да өте күрделі жазаланды. Сонымен қатар, осы уақыт ішінде алып құрылыс нысандары болды. Жолдар мен каналдардың үлкен желісі, Ұлы Қытай қорғаны, Жаңа Астана, терракоталық жауынгерлер әскері бас императордың бейіті. Иә, ол оны алдын ала салған. Императордың терракоталық жауынгерлер армиясы. Әрине ең қарапайым және ең арзан әдіс таңдалды. Адамдар құрылысқа мәжбүрлі түрде жиналды. Жағдайлар қорқынышты болды және тиісінше өлім-жітім деңгейі өте жоғары болды. Әрине бұл сол дәуірде барлық жерде жасалды, бірақ мәселе масштабта болды. Тек ұлы қабырғаны салуға 2 миллион адам жиналды. Бұл халықтың 20%-на жуық болды. Бірақ басқа да құрылыс жобалары болды және бұл құрылыс алаңдарында қанша адам қаза тапқан елестету қиын. Сонымен қатар, бұл әрекеттердің барлығы қомақты қаржыны қажет етті. Мен оларды қайдан аламын? Салықтар көтерілді және олар жай ғана емес, қандай да бір апатты қарқынмен өсті. Император билігінің аяғында үй салығы табыстың 3-тен 2 бөлігін құрады. Назар аударыңыз, пайдадан емес, табыстан. Әрине бұл жаппай кедейлік пен аштыққа келді. Неліктен мұндай адамды жақсы көру және құрметтеу керек? Және әрине, ғалымдар мен кітаптардың толығымен жойылғанын еске түсірмеске болмайды. Және олар өте күрделі тәсілдермен өлтірілді. Мысал ғалымдар, әсіресе конфуцийшілер, жерге тірідей жерленген. Кітаптар да жойылды. Агрономиялық жұмыстардан басқа. Оларды жасыруға тырысқандар да өлім жазасына кесілді. Мақсат айқын. Билікті сынаудың кез келген мүмкіндігін болдырмау. Көптеген адамдарды білімді болғаны үшін физикалық түрде жою бұл өте қылмыс. Мұның бәрі жаппай халық көтерілістеріне әкелді және цин әулеті өмір сүруін тоқтатты. Бірақ императордың өзі оны 10 000 жылға жоспарлаған. Бұл Цин Шихуан Ди, Қытайды біріктіруші және табысты реформатор, бірақ көптеген адамдарды өлтірген ұлы қанішер.